Қайырлы күн. ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі. Студияда Айдана Мәулен қызы. Сенаторлар үкіметтен бизнеске салық жүктемесін өсірмейтін, ауыртпалық алып келмейтін баламалы нұсқаларды қарастыруды ұсынды. Депутаттардың айтуынша, отандық бизнес салықты көтеруге қарсы. Қосылған құн салығын 12%-тен 16%-ке дейін көтеру мәселесін отандық кәсіпкерлермен егжей-тегжей талқылау қажет. Бизнесті қолдау мәселесі сенатта өткен үкімет сағатында талқыланды. Отандық шағын және орта кәсіпкерлікке қатысты салық саясаты жетілдірілмеген дейді сенаторлар. Өздеріңізге мәлім, үкімет салық кодексіне өзгеріс енгізіп, салық салмағын күшейтіп жатыр. Соның ішінде қосылған құн салығын 12%-дан 16%-ға дейін көтеру мәселесі кәсіпкерлер арасында келіспеушілік тудыруда. Бизнестің бұл өзгеріске қатысты шағымы көп дейді депутат Рысбекова. Именно данный вопрос сегодня вызывает множество нареканий со стороны бизнес-сообщества. Қазіргі таңда бизнес қауымдастығының салықты көтеруге қатысты шағымы көп. Ең алдымен бұл қосылған құн салығына қатысты болып отыр. Дәлірек айтқанда қосылған құн салығы ставкасын 12-ден 16%-ға дейін көтеру туралы ұсыныс көңілден шықпайды. Қосылған құн салығын көтеру мәселесін егжей-тегжей пысықтап, отандық кәсіпкерлермен талқылауға жеттеп санаймыз. Шағын және орта кәсіпкерлікті дамыту үшін үкімет ең алдымен бизнеске салық жүктемесін өсірмейтін, ауыртпалық алып келмейтін баламалы нұсқаларды қарастыруға жеттеп санайды сенаторлар. Бұған қоса құн салығын қайтару жұмыс берушілерге салықтар мен әлеуметтік төлемдер бойынша жоғары жүктеменің сақталуы сияқты проблемаларды шешуі керек. Ал шенеуніктер салық кодексі аясында 2025 жылдан бастап қосылған құн салығын 16%-ға дейін көтере отырып, бюджетке қосымша 2,4 триллион теңге түсім түседі деген болжамын алға тартады. Бірақ атамекен кәсіпкерлер палатасы бұл бастамаға қарсы. Бизнесмендерді пікірінше салық ставкасы өссе, тауарлар мен қызметтер қымбаттайды, халықтың сатып алу қабілеті мен тұтынушылық сұраныс төмендеп кетеді. Еліміздің бас экономисі болса, бизнеске қысым азаяды деп жұбатады. Сондай ақ тәуекелдерді басқару жүйесі автоматтандырылады. Ол 2024 жылғы 1 қаңтардан бастап адамның қатысуынсыз тексерулерді тағайындауға мүмкіндік береді. Нәтижесінде бизнес жоспарлы тексеру 2 есе және айыппұлдар саны 1 есе азаяды. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының ОЕСР бағалау бойынша үкімет бизнеске әкімшілік жүктемені азайту бойынша айтарлықтай прогреске қол жеткізді. Шағын және орта бизнесті жедел дамыту факторларының бірі бизнесті қолдау шаралары болып табылады. Өз кезегінде сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев қазақстандық орта бизнес тоқырап тұр, кәсіпкерлік субъектілерін қолдауды күшейту қажет деді. Сегодня мы можем сказать о том, что он почти стагнирует. Қазіргі таңда орта бизнес тоқырап тұр. Орта кәсіпорындардың жалпы ішкі өнімге үлесі 2019 жылғы деңгейде қалған 6% шамасында. Оның үстіне орта бизнес кәсіпорындарының 30%-ға жуығы алғашқы жарты жылдықта шығынға ұшырады. Ең алдымен перспективасы бар және өнімділігі мол секторларды дамытуға көңіл бөлу керек. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Экс-министр Қуандық Бішімбаев қамауға алынды. Астана полиция департаменті 9 қарашада Астана мейрамханалардың бірінде болған жанжалдан кейін әйел адам қайтыс болды. Марқұм алған ауыр жарақат салдарынан көз жұмды деп хабарлады. Бұл хабарламадан кейін әлеуметтік желі мен бұқаралық ақпарат құралдары беттерінде қайтыс болған әйелдің өліміне кінәлі деген күдіктінің аты жөні мен фотосы жариялана бастады. Ол бұрынғы ұлттық экономика министрі Қуандық Бішімбаев. Ішкі істер министрінің орынбасары Сәкен Сәрсенов бұл ақпарды жоққа шығармады. Бейсенбінің кешінде Астананың сол жағалауындағы мейрамханалардың бірінде қайғылы жағдай орын алды. Астана полиция департаментінің хабарлауынша, қарашаның 9 күні мейрамханада орын алған жанжалдан кейін әйел адам қайтыс болды. Марқұм алған ауыр жарақат салдарынан көз жұмған, жедел жәрдем жеткенше қайтыс болып кетті. Елорда полициясы болған оқиғаны растағанымен, марқұмның өліміне кінәлі күдіктінің аты жөнін атамады. Күдікті қамауға алынып, тиісті сараптамалар тағайындалған. Экс-министр Қуандық Бишембаев елордадағы мейрамханалардың бірінде әйелін ұрып өлтірді деген ақпар бұрқете қалды. Ішкі істер министрінің орынбасары Сәрсенов Мырза бұл ақпаратты жоққа шығармады. Ол ұсталды. Қазір тергеу шаралары жүріп жатыр. Қалғанына қатысты түсінік бере алмаймын. Жұмыс барысында сізге қосымша ақпарат беріледі. Ал бүгін кешке таман елорданың полиция департаменті Астанада мейрамханалардың бірінде әйел адамның өліміне қатысты қылмыстық кодексінің 99 бабының 1 бөлігі бойынша тиісті тергеу жұмыстары жүргізіліп жатқанын хабарлады. Сенат төрағасы мұндай қылмыстар үшін жауапкершілікті күшейту керек деген пікірімен бөлісті. Қатай етті күшейту керек болса, біз оған дайынбыз. Тек қана заңнаманы өзгертумен бұл мәселені шешуге болмайды.
жалпы тек қана сол заңдарды қатай айтқаннан шешіліп кетпей бұл мәселе. Сонымен қатар, тағда енді мына жалпы адамдардың, жастардың, отбасыларындағы енді жастарымыздың арасындағы, жалпы азаматтардың арасындағы мәдениеттің деңгейін де көтеру керек сияқты. Еске сала кетейік, әйелдің өліміне күдікті деп танылып отырған Қуандық Бишімбаев ұлттық экономика министрі болғанда 2018 жылы Бишімбаев 10 жылға сотталды. Ол сотпен Қызылорда қаласында салынуы тиіс шыны зауытына бөлінген 1 миллиард теңгені жымқырды, пара алды деген баптар бойынша кінәлі деп танылды. Бишімбаевпен бірге топ менеджерлер мен кәсіпкерлер барлығы 22 адамға айып тағылған есімізде. Алайда 10 жылға сотталған экс-министр 2019 жылдың қарашасында түрмеден босап шықты. Осылайша бостандықта жүргеніне 4 жыл толғанда Қуандық Бишімбаев тағы да істі болып отыр. Отандық бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауынша Қуандық Бишімбаевтың көз жұмған әйелі Салтанат Нүкенова Павлодар қаласының экс-әкімі Қайрат Нүкеновтің жиені көрінеді. Марқұм астрологиямен айналысқан, әлеуметтік желіде белсенді болған. Әселім Қалкиян, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Ақтөбеде ірі бұрғылау кәсіпорны жұмыс күшін қысқартуды жалғастыруда. 50-ге жуық қызметкер жұмыссыз қалу қаупі бар. Олардың көпшілігі зейнеткерлік жасқа таяғандар. Енді жұмыс таба алмай жүрген мұнайшылар еңбек инспекциясы мен кәсіподақ орталығынан көмек сұрап отыр. 2015 жылдан бері Ұлықтай қорғанының негізін қалаушы S&PS компаниясы жұмысшылармен жаппай қоштасуда. 200-ден астам адам қысқартылып, жалақысыз демалысқа жіберілген. Белгілі болғандай, мұнай компаниясы банкротқа ұшыраған. Тығырықтан шығудың жалғыз жолы жұмысшыларды қысқарту деп шешкен. Мен мысалы жасым деген 55-ке келді, маған деген қиын ғой. Жұмыс тауы деген. Біздің возрасты алмайды. Көбісі сондайға неге келіп қалған адамдар? Ол деп біздің компания негіз деген 2000 жылдан бастап 4000 адамға дейін болған компания бұл деген. Одан уже 2000-ға қысқарды, одан 1000-ға, одан 700-ге. Кен қияқ және жаңа жол кен орындарында ұңғымаларды бұрғылаумен айналысатын кәсіпорындағы қызметкерлердің қысқаруы өндіріс көлемінің төмендеуімен байланысты. Бүгінгі күні жұмыстан шығарылған 54 адамның 19-ын қайта жұмысқа алу туралы шешім қабылданды. Бұл ретте ең алдымен әлеуметтік жағдайы ескеріліпті. Толық емес көпбалалы отбасынан 9 адам. Оларда бір адам жұмыс істейді. Отбасында қиындықтар бар. Қазір негізінен зертханашылар жұмыстан босатылуда. Олардың саны 35 адамды құрайды. Қазірдің өзінде шенеуліктер жұмыссыз қалған мұнайшыларға мемлекеттік бағдарламаны пайдаланып, шұғыл түрде қайта даярлау курстарынан өтуге кеңес береді. Бұл жұмыссыз отырып, компанияның қаржылық мәселелерін шешуін күткеннен гөрі жақсырақ дейді. Қамқас Бесенғалиқыз, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы, арнайы Ақтөбе облысынан. Елімізде суды үнемдеу өткір мәселеге айналды. Осы тұста жауын шашын аз түсетін шөлейтті аймаққа жататын мұнайлы өлке үшін бұл өзекті проблема. Аймақтағы қордаланған мәселе Қазақстан Халық партиясының облыстық филиалы ұйымдастырған суды үнемдеу мен сақтау тақырыбындағы дөңгелек үстелде талқыланды. Толығырақ тілші тарқатады. Суды үнемдеу үшін дифференциалды тариф жүйесін енгізу керек дейді гидрогеолог Едіге Сабыров. Оған қоса Жылой ауданынан шығысқа қарай 60 шақырым жерде жерасты суының текке ағып жатқан айтқан табиғат жанашыры оны да халықтың пайдасына жаратуды қолға алып тиімді пайдалану қажет дейді. Және де өзендерінің бойына заңсыз бөгет салғандарға жазаны күшейту керектігін де айтты. Осы тұста белгілі гидрогеолог суды үнемдеудің бірнеше жолын атап көрсетті. Дифференциалдық су тарифтерін енгізсе адамның санитарлық талаптарға сай қажетті суын берейік, жан басына шаққанда қанша алса да, бірақ енді содан артық жұмсағаныңа бірнешесе ақша төлейтін болса, онда суды тегінен тегін ысырап қылмаған болар едім деген менде бір ұсыныс бар тұрмыста жағдайға келгенде. Судың керегінше халық пайдалансын белгілі бір бағамен артық ысырабына бірнешесе артық төлесе, сонда адамдарда ынта пайда болады. Сонымен қатар энергетика және су жөніндегі сарапшы Алмас Әбілдаев суды үнемдеу мен сақтау мәселесін алдымен су кодексінен бастау қажеттігін айтады. Біздің қоғамда, мемлекетте, мына Атырау өңірінде вообще су тапшылығы бар, білесіздер бұны, исторически. Сол вопростарды көтерілді. Көп қоғам қайраткерлері өзінің пікірлерін айтып отыр. Ол пікірлер мына мемлекет органынан келген представительдер бар. Солармен пікір араласып отыр. Бұл осындай круглый столдар негіз көп болған жақсы, мемлекет пен қоғам арасында диалогты күшейтуге, нығайтуға керек. Қазіргі талқылап жатқан жаңа су кодексі бар.
соның ішіне кіру керек. Неге десеңіздер, қазіргі су кодексінің проектінде анау қарапайым адамның суға жаңа доступ питьевой воде сол көрінбейді термині. Келелі кездесуде облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы Айдулат Кенжебеков өңірде 153 елді мекеннің 138-і ауыз сумен қамтылғанын айтты. Қалған 21 елді мекенге су тарту жұмыстары жүріп жатқанын, 8 елді мекенде құрылысы басталғанына тоқталды. Қалған 5-еуінде ауыз су тарту үшін жобалық сметалық құжаттары сақталып жатқанын жеткізді. Нұрислам Ғұмар, Айбек Қуандығұлы, ТДК 42, Атыраудан. Батыс Қазақстан облысында қызылша бойынша эпидемиологиялық жағдай өршіп барады. Тіркелген ауру санының айтарлықтай өсімі байқалды. Аймақтың көптеген аудандарында індет ошақтары анықталған. Облыста қызылша бойынша эпидемиологиялық жағдай тұрақсыз. Аурудың 130-дан астам жағдай тіркелген. Науқастардың көпшілігі бір жасқа жетпеген, екпені алып үлгермеген балалар, сонымен қатар ата-анасы екпеден бас тартқан балалар. Қызылша ауруына шалдыққандар Ақжайық, Бөрлі, Байтерек, Сырым, Касталов, Қаратөбе, Тасқала, Теректі, Шыңғырлау аудандарында және Орал қаласында тіркеліп отыр. Қазіргі таңда аурушаңдықтың алдын алу мақсатында иммунизация жүргізілуде. Қызылша ауруын тұрақтандыру мақсатында және ауру ошағын оқшаулау мақсатында қазіргі күні осы ағымдағы жылдың 6 қарашасынан бастап қызылшаға қарсы қосымша жаппай иммундау басталды. Бүгінгі таңда облыстың медициналық ұйымдарында осы 6 айдан бастап 10 ай 29 күнге дейінгі балаларды қызылшаға қарсы қосымша иммундау жүргізілуде. Мамандардың айтуынша, ұлттық профилактикалық екпе күнтізбесіне сәйкес 6 жасқа дейінгі балалардың иммунитетін қалыптастыру үшін жұқпалы ауруларға қарсы негізгі 10 екпе қабылдану керек. Алайда бірнеше жыл ішінде вакцинациядан бас тартушылар санының өсуіне байланысты қоғамдық иммунитет әлсіреген. Батыс Қазақстан облысы бойынша бүгінгі күнге жұқпалы аурулар ауруханасында қызылша аурумен 34 науқас стационарлық ем алуда. Олардың ішінде 28 бала, бір жасқа дейінгі бала біреу, жүкті әйелдер тіркелген жоқ. Бүгінгі күнге 631 бала екпе алды. Қызылшаның алдын алудың маңызды шарасы – вакцинация. Әр адам алғашқы белгі байқалған сәтте өздігінен ем қабылдамай, медициналық көмекке жүгінуі маңызды. Сондай ақ бөлмені үнемі желдету және адамдар көп жиналған жағдайда санитарлық шараларды қолдану сияқты қарапайым сақтық шараларын есте ұстаған жөн. Амина Мақсотова, Олег Писаренко, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы. Полицейлер шетелдік көліктерді заңдастыру мерзімі аяқталып келе жатқанын ескертеді. Биылғы жылдың басынан бастап отандастарымызға 2022 жылдың 1 қыркүйегіне дейін Қазақстанға келінген шетелдік көліктерді заңдастыруға мүмкіндік берілді. Өтініштерді қарау мерзімі 31 желтоқсанда аяқталады. Желтоқсанда шетелдік көліктерді жеңілдікпен тіркеу аяқталады. Ал 1 шілдеге дейін өтініш қалдырғандар жылдың аяғына дейін мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтарына барып тіркеу жұмыстарын аяқтауы тиіс. Бұл ретте атап өту керек, елімізге 2022 жылдың 1 қыркүйегінен кейін алып келген автокөліктер заңдастыруға жатпайды. Атап өту керек, бұл бір реттік заңдастыру және осыны ескере отырып, автокөлік иелеріне 2023 жылдың 1 шілдесіне дейін заңдастыруға берілген өтінімдер ағымдағы жылғы 31 желтоқсанға дейін қаралатынын хабарлаймыз. Болжамдар бойынша Қазақстанда заңдастырылуы тиіс көлік саны 300 мыңнан асады, бірақ арнайы жеңілдікті бүгінге дейін толық пайдаланбағандар да бар. Әр техниканың тіркеу құны 200 мың теңге деп белгіленген. Бүгінгі күнде нормативтік құқықтық актілерге өзгерістер енгізілуде, яғни шетелдік автокөліктерді заңдастыруға 2 айдан аз уақыт қалды. Уақыттың шектеулі екенін ескере отырып, біз автокөлік иелерін заңдастыру процесін аяқтауға және көліктерін тіркеуге шақырамыз. Айтпақшы, қазір мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтары күшейтілген режимде жұмыс жасауда. Аймақта 21 мыңнан астам адам өз көліктерін заңдастырып алыпты. Айнұр Төлеуғалиқызы, Марлен Искалиев, Аймұрат Жагипаров, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысы бойынша темір жолдар жөндеуді қажет етпейді. Алайда жаяу жүргіншілер өткелі немесе көпір салуға қажеттілік бар. Мамандардың айтуынша, биылғы жылы осындай жаяу жүргіншілерге арналған өткелдердің жоқтығы салдарынан 4 адам зардап шеккен. Толығырақ сюжеттен білейік. Орал станциясындағы желілік полиция бөлімі қызмет көрсету учаскесінде түрлі қауіптің алдын алу мақсатында түсіндіру іс-шаралары жүргізілуде. Бүгінде тоқтаңыз басып кету қаупі бар атты акция өткізіліп жатыр. Бұл шараның өткізілуіне 7 қараша күні жүк пойызының ер адамды қағып кетуі тікелей себеп болып отыр.
жылдың басынан қызметі дуаймағында төрт оқиға орын алды. Оның екеуі өліммен, екеуі жарақат алу фактісімен. Мұндай фактілерге жол берудің басты себебі бізде Орал станциясы жергілікті полиция бөлімінің қызмет көрсету аумағында 27 километр бізде жаңа темір жол бойында жылой мастеп дейді, екі жағында жылой мастеп орналасқан. Темір жол өткелін белгіленбеген жерден кесіп өткен азаматқа Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 559 бабының 5 бөлігі темір жолдарды белгіленбеген жерден кесіп өту туралы заңы бойынша 3 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады дейді мамандар. Жыл басынан бері осы бап бойынша 800-ден астам адам жауапқа тартылған. Машинист тепловоздың берген жауабы бойынша темір жолдан өтіп кеттім деп үлгермей қалды дейді, сосын подсказан сол дейді, құлап қала жаздады дейді, сосын үлгермей қалып соның бір аяғын басып кетті дейді. Қалған жері сау, қазір ауруханада операциядан шықты, қазір жағдайы жақсы. Темір жол станциясының полиция қызметкерлері тұрғындарға сақ болуды ескертеді. Қаламқас Бисенғалиқызы, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында мемлекеттік қызмет мектебінің осы жылғы тыңдаушыларының қатысуымен дәрістер басталды. Болашақ мемлекеттік қызметкерлерге кәнігі мамандар дәріс оқып, білім-біліктілігі арттырылады. Ал Жайықтың ақын жазушылары Қадыр Мырза Әлі атындағы мәдениет және өнер орталығында кездесті. Бүгінгі жиналыстың басты мақсаты президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың алға қойған келелі міндеттердің бірі оқу мәдениетін жандандырып, қалпына келтіру. Алда өтетін шаралар мен жобалар да аз емес. Оның кейбірі Қазақстан жазушылар одағы Батыс Қазақстан облыстық филиалмен бірлесіп жүзеге аспақ, дейді Қадыр Мырза Әлі атындағы мәдениет және өнер орталығының директоры. Жаңа талап жас мемлекеттік қызметшілер мектебі ел даму үшін қызмет ететін мамандарға қолда орны десе де болады. Жұмыс бабына қатысты бағыт-бағдар беретін тәлім мектебі бір жыл жоғары оқу орнының 4-ші курстағы студенттерге сабақ береді. Ел үшін еңбек етем деген 18 жас оқуға алынған. Ниет білдіргендер қатары 40-тан асып, іріктеу шараларынан өткен. Жоғары оқу орындарында ниет білдірген жастар арасында іріктеу өткіземіз. Тиісті тақырыпта эссенің талдау нәтижесі бойынша, егер олардың жаңағы ой жазу, ойын жеткізу қабілеті тиісті деңгейде болатын болса, онда сол іріктеу нәтижесі бойынша мектептің тыңдаушы ретінде есепке алынатын болады. Кез келген білім алушы ма, жоғары оқу орында әлде арнайы бір мамандықтар бар? Жоқ, кез келген жоғары оқу орындарының ең соңғы курста оқитын студенттер. Биылдан бастап ауылдық жерлердегі мемлекеттік мекемелерде еңбек етемдеушілерге керемет мүмкіндік туып, конкурсыз қызметке қабылдау шарасы қолға алынған еді. Қазірдің өзінде 6 студентке қызмет орны ұсынылыпты. Білімді жетілдіруге себепкер осы мамандығыма байланысты. Сондықтан да осы елге қызмет ету барысында ол жауапты істердің бірі. Сондықтан да осы мемлекеттік қызмет саласына белгілі бір облыста немесе ауылда жерде өзімнің қызметімді атқарсам деген ниетте осы оқуға түлек ретінде тағайындалып отырмын. Жаңа талап жас мемлекеттік қызметшілер мектебінің алғашқы дәрісі бүгін оқылды. Оның тыңдаушылары көкейтесті сауалдарын сала мамандарына қойып жауап алды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында Сыр елінің сырлы суреттері көрмесі ашылды. 80-ге тарта картиналарды атамекен өнер ордасына барып тамашалай аласыздар. Жылжымалы көрме қаламызда 2 аптадай тұрақтайды. Тілшіміз тарқатсын. Ақжайықтың төріне Қызылорда облысының сырдың сырлы әлемі атты жылжымалы көрмесі келіп жетті. Бұл көрмеде Әбілхан Қастеевтің 1971 жылы салынған бүркітші картинасында табуға болады. Сыр елі Жайықта. Картиналардың қатарынан түрлі тақырыпта салынған әсем суреттерді тамашалауға болады. Ақжайықтың төріне ілінген әсем бейнелердің көп бөлігі дүние жүзін аралап әлемді таңдай қақтырған. Қызылорда облыстық тарихи өлкетану музейі жанындағы Салихетдин Айтбаев атындағы көркем сурет галереясының қорында сақталған әлемді бейнелеу өнерімен тәнті еткен Салихетдин Айтбаев, Сахи Романов,
қожықтар белгілі династиясы, Папановтар, неке соның тәлім тәрбесін көрген Кененбаев Амангелді, Қайырбай Закиров ағаларымыз. Және де бізде осы сөретшілер одағының төрағасы Сағынбаев Темірбек ағаларымыздың, Ағымсалы Зөлханов ағаларымыздың туындыларынан осы Ақжай халқына, неке үлкен атамекен ортасына сырдың сырлы әлематты көрмейін достырлы отыр. Сырлы бояуға толы картиналарды тамашалауға студенттер көп келген. Талғамы бейік жастарды сөзге тарттық. Олар өнер туындыларынан алған әсерін сөзбен жеткізбек болды. Жалпы бұл картинада қазақ халқының тұрмыс тіршілігі бейнеленген. Соның ішінде жалпы алатын болсақ, бала тәрбиесі, жаңағы бұл жерде қарайтын болсаңыздар, мысалы бала сауатын ашуда. Қазіргі балдар көбіне телефонмен отыратын болса, бұл жерде байырғы сол барығы жүрде білім беру, жаңағы қазақтың тұрмыс тіршілігі, баланың сауатын ашу, ауыл тіршілігі, жалпы қазақ халқының өмірі бейнеленген. Жылдар легімен жарыса тарих еншісіне айналған абзал жандар мен ұлы тұлғалардың өмірін бүгінде ұрпаққа үлгі ету, сыр бойындағы өзгерістер мен жаңалықтарды өз шығармасында бейнелеу көрменің басты мақсаты. Қалымқас Бейсенғалиқызы, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Қадірменді телекөрермен, бүгінге келтіскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпаратты ТДК 42 телеарнасының ресми сайтынан немесе әлеуметтік желілердегі парақшалардан, сондай-ақ WhatsApp желісіндегі каналдан біле аласыздар. Эфирде амандықта жүздескенше.